Европа және Америка елдерінің жаңа замандағы тарихы пәні бойынша дәріс тақырыбы. Ағылшын буржуазиялық революциясы, солтүстік Америкадағы тәуелсіздік үшін күрес, Америка құрама штаттарын құрылуы. Тақырыптың негізгі сұрақтары силабуста көрсетілген. Назар аударыңыз. 17-ші ғасырдың ағылшын буржуазиялық революциясының кезеңдері. 1640-1642 жылдардағы бұл деген конституциялық кезең. 1642-1646 жылдары бірінші азаматтық соғыс. 1646-48 жылдары парламентті демократияландыру үшін күрес. 1648-49 жылдары екінші азаматтық соғыс. 1649-1653 жылдары Индепендентік республика. 1653-1658 жылдары Кромвельдік протекторат. 1659-1660 жылдары тұрақсыздық кезен. 1660-1689 жылдары монархияны қалпына келтіру. Ең соңғы кезен 1689 жылы атақты революция. Ағылшын абсолютизмі және оның ерекшеліктері. Стюарттар билігінде ағылшын жүйесінің дағдарысы болды. Яков бірінші, 1603-1628 жылдары билікте болған, содан кейін билікке келген Карл бірінші. Ішкі және сыртқы саясаттағы дербестік үшін ұмтылыс жасады. Жақын ортасымен жер ақсүйектеріне сүйінді. Парламентті елеумеге тырысты және ұлы еркіндік хартиясын бұзды. Парламент ішкі істер мен экономикалық саясатта не ғұрлым кейін өкіліктікі талап етті, патшаның және үкіметтің сыртқы саясатына бақылауды күшейтуге тұрысты. Слайдта көрсетілген лордтар палатысы, ортағасырлық гравюрада қауымдық палата. Назар аударыңыз. Революцияның әлеуметтік экономикалық саяси және идеологиялық алғы шарттары. Стюарттар билігіндегі ағылшын жүйесінің дағдарысы – парламент, король арасында. Саяси күштердің қақтығысы болған. Басты ұмтылуы корольдік билікті шектеу және парламенттің құқықтарын күшейту. Экономикалық алғы шарттары. Мануфактуралардың дамуы цех ережелерімен тежелді. Қоршау барысында шаруалардың жерсендіру болды. Жана дворяндар, джентри нарыққа белсенді қосылады. Король тауар шығаруға және жекелеген компанияларға сауда жасауға монополия құқығын таратады. Әлеуметтік алғы шарттары. Жана дворяндар капитализм даму үшін сөз сөйлейді, оның ішінде жерді еркін сату. Ескі ақсүйектер корольдің күшті билігі мен өз туыстық артықшылықтарын сақтау үшін сөз сөйлейді. Ауылдық және қалалық буржуазия саяси билік болған жоқ. Англикан шіркеу мен пуритандық идеялар арасындағы қайшылықтар. Король мен парламент арасындағы қақтығыс ағылшын Шотланд соғысы кезінде күшейе түсті. Себебі корольді соғысты жүргізетін қаражат болмады. Ал халық парламент бекітпеген салықты төлеудің бас тартты. Жаңа пайда бола бастаған капиталистік және феодалдық өмір сүру режимі арасындағы қайшылықтар. Стюарттар саясатына наразылық король мен парламент қарым-қатынасының шиеленісуі, англикан шіркеу мен пуритандық идеялар арасындағы қайшылықтар. Ұзақ парламенттің жариялаған заңдары аграрлық мәселені шешілу. Бұл слайдта Карл I Англия королі 1640 жылы сәуір айында
бірінші Карлдың қысқа парламентті таратуы. Бір айдан кем жұмыс жасады. Өткені парламент қауымдық палатының құқтары мен артықшылықтарын қалпына келтіруді талап етті. Патшаны субсидиялаудан бас тартты. Парламенттің саяси партиялар. Бұл деген роялистер, король билігінің күшеуін жақтаушылар, солтүстік және солтүстік батыс графтылықтарын өкілдері, лендлордтар. Орталық корольдің парламенттің келісуін жақтаушылар, орталық графтың бүкілдері. Болашақта пресвитериандар. Радикалдар король билігінің шектеуі жақтаулары, шығыс графтың бүкілдері. Келешекте индепенденттер. 1640-42 жылдары конституциялық кезең. Қараша айы 1640 жылы ұзақ парламент шақырылады. Сауда жасау құқығын монополиясы заңсыз. Корольге парламент таратуға тыйым салды. Парламент кемінде 3 ай жұмыс жасады. 1640-42 жылдары конституциялық кезең. Парламент бөліну. Бірінші министр лорд Стаффорд пен англикан шіркеуінің басшысы архиепископ Лоттың қазасынан кейін. Роялистер, пресвитериандар, қалыпты пуритандар. Билікке келген 1640-48 жылдары. Индепендентер, радикалды пуритандар. 1649-60 жылдары билікте болған. 1640-42 жылдары конституциялық кезең. Соңғы бөліну. Бұл деген ұлы ремонстрация талқылау және қабылдау. Жариялады. Сауда және өнеркәсіп еркіндігі. Парламенттің ұрқастықтың салықтарды жинауға тыйым салу. Үкіметтің парламентке жауапкершілігі. Шіркеуді қайда құрудың аяқталу. Жеке меншікке қосу болмауын қамтамасыз ету. 1642-46 жылдары азаматтық соғысы басталады. Карл парламенттің басшыларын тұтқындауға тырысты, бірақ мүмкін болмады. Және көп замай елдің сол түскіне қашып әшіскер жинады. Азаматтық соғыстың басталуы. Парламент әрекеті, он жағында қорғаныс комитетінің құруы. Король әрекеті, сол түстік және сол түстік батыс өңірлерін шыққан роялистер арқасында әскер санын арттыру. 10,000 әскерді қабылдау туралы жарлыққа қол қойды парламент әрекеті. Әскерлер жеңістерге ұшырады, себе әскерлерді қамтамасыз етпеді. Король жағында әлі Англияны өнеркәсіп аудандарын басып алды. Құрметті студенттер, назар аударыңыз, бұл деген картада көрсетілген жаңағы азаматтық соғыстың жүргізуі. 1642-46 жылдары азамат соғысы болған кезде 44 жылы парламент әскери реформалары өткізілді. Парламент ұйымдастырған және басқарған жаңа үлгісі әскерінің ауыстырылуы, милиция, армияның күші атты әскердің 10 полкі және жаяу әскердің 12 полкі, темір бұйырлар, ауыр әскерлер негізі, оның командирі Оливер Кромвель. Құрметті студенттер, осы слайдта Оливер Кромвельдің бейнесі көрсетілген. Жеке шеберлік пен парламентке деген құрмет үшін қол басшылық лауазымдарға тағайындалады. Темір тартып орнатылды. Бұл деген азамат соғыстың Низби түбіндегі шайқас. 1645 жылдың маусым айында болған. Құрметті студенттер, осы картаға назар аударыңыз. 1642-46 жылдардағы азамат соғысының аяқталуы, парламенттің жеңісі. Парламенттің жеңісінен кейін жаңа заңдары қабылданды. Патшаның феодал құқығын жою, корольден рыцарлік жолмен алған жерлер жеке меншік болып табылады. Шаруалар тек лендлордтарға қатысты барлық міндеттерді сақтай отырып, тек жердің ұстаушылары болып қалады. Азаматтық соғыстың салдары, революциялар лагеріндегі саяси мәселелерін шиеленісу. Пресвитериандар, бұл деген буржуазия және джентри өкілдері, индепенденттер бөліну. Революция бітті деп санады. Және индепендентті жібекшілер, аристократы буржуазия, ливерелерлер, теністіршілер, халық төмені.
Парламент қауымдық палатының көпшілігі пресвитериандар әскерді тарату туралы шешім қабылдады. Кромвель әскермен пресвитериандар парламенттің қуып жіберді. Билік жібекшілердің қолында болды, ливерлер басқыншылыққа басылды. Екінші азаматтық соғыс 1648-49 жылдары басталды. 1648 жылы ақпанда 1-ші Карл Шотланд әскермен Англияға басып кірді. 1648 жылы тамыз Престон түбіндегі парламент жеңісі болды. Парламент әскерден артынан корольмен таққа қайта оралу туралы келес сөздер жүргізе бастады. 1648 жылы 1790 айында Прайдова тазалау деген парламенттен жасырын роялистерді қолу. 1649 жылы 30-шы қаңтар Карл 1-ші Стюарттың өлуі. 1649 жылы 19-шы мамыр айында республика болып жарияланды. Король билігілі мен лордтар палатысынан бас тартты. 1649-50 жылдардағы Индепендентік республикасы. Кромвел Ирланд көтерілісінің басты. Арал халқының бір үші бөлігі қаза тапты. Жерлері ағылшындармен тәркеленді. Мыңдаған ирландықтар құл ретінде Америкаға сатылды. Әскер революциялық күш болуы тоқтатылды. 1650-51 жылдары Кромвельдің екінші Карлдың жақтасы болған Шотландияға жорығы жасалды. 1650-58 жылдары Оливер Кромвельдің протектораты. Протекторат – республика билігіндегі мәңгілік лорд-протектор тұратын билік формасы. Лорд-протектор – мемлекеттік кеңес басшысы. Лорд-протектор зан шығаруға құқылы болды. Лорд-протектор қарулы күш қолбасшысы. Лорд-протектор ішкі және сыртқы саясаты жүргізуші. Бұл деген Оливер Кромвель протектораттың міндеттері мен құқықтары. 1653-58 жылдары болған Оливер Кромвельдің протекторатының ішкі саясаты террор, роялистер мен революционерге қарсы жүргізілді. Генерал-майор басшылығында елді төтенше өкілетті 11 округке бөлді. Өнеркәсіп өндіріс пен саудаға монополияны сақтады. Сыртқы саясаты Англия басшылығында Англия, Шотландия мен Ирландияның бірігуі. Голландияның соғыстағы жеңіс халықаралық саудада көптеген үлкен артықшылықтар берді. Дания мен Швеция мен сауда келісшарттан жаса Балтық теңізіне еркін шыға алды. Ямайка аралы мен Португалияға сауда бақылауын орнатты. 1658 жылы Оливер Кромвельдің өлімі болды, елдігі тәртіпсіздік. Неге әкелді? Саудамен индустриядағы отарлар және ақсүйектер арасындағы стюарттар қалпына келтіру туралы шешім. 1660 жылы стюарттар билігін қалпына келтіру. Карл II 1685 жылда билікте болған, одан кейін Яков II 1685-88 жылдары. Католиктердің позициясы нығайды. Екінші Яковтың жеке дара билік жүргізуге ұмтылуы. 1688 жылы парламенттегі оппозиция екі жағы құрылды. Виги – парламенттегі стюарттар билігіне қарсылық білдірушілер. Тори – король билігін жақтаушылар. Екінші Яковтың парламентті таратуына қарсы тұрғындар. 1688 жылы атақты революциясы болды. Атақты революциясы бұл Яков II-сінің билік 1688 жылы Вильгельм Оранскийге өтті. 1688 жылдары құқықтар туралы заң қабылданды. Монархиясы мен азаматтық бостандығын нығайту үшін, жеке меншікті қол сұғылмауы,
адамның жеке басымен тұрғылықты жеріне қол сұқпау, ерікті алым-салыққа тыйым салу, бағынышылықтарды сот арқылы қорғау. Ағылшын билік басылымдықтары азаматтық құқықтарымен ең бірінші мол болып мойындады. Соттың жариялығы, қазыларын алқасы, әскерді ерікті қызмет көрсету, сөз бостандығы, жиналыс, баспасөз, діни сенім бостандығы католиктерді қоспағанда. Ағылшын буржуазиялық сипаты. Абсолютті билік жойылды, парламентті монархия құрылды, ауыл шаруашылығының капиталистік тәсілі дамып келеді. Сауда-саттықты дамытуға кедергі болатын кедергілер жойылып, дүкендерді шектеулер жойылды. Капиталистік қоғамның кластары дамып келеді, өнеркәсіптік буржуазия және жұмыс классы. Ұлыбританияға өнеркәсіптің төңкерісі алғы шарттары. Аграрлық реформалар нәтижесінде көптеген бос жұмыс күшінің пайда болу. Тауарлар нарығын жинақтау. Саудагерлер мен кәсіпкерлердің фабрика салу және техниканы пайдалану үшін ақшаның болуы. 18-ші ғасырдың 60-ші жылдары өнеркәсіп төңкерісінің басталу кезеңі. Құрметті студенттер, осы слайдта өнеркәсіп төңкерісінің жетістігіне баға беріңіздер. Ағылшын буржуазиялық революцияның кезеңдері. Осы слайдта көрсетілген назар аударыңыз. Келесі бүгінгі дәрістің сұрағы ағыштың құрылуы және Американ мемлекеттігінің қалыптасуы. 17-ші ғасырдың басында солтүстік Американың қалың орман басқан Атлант жағалауына Ұлыбританияның қоныс аудаушылары келді. Осы слайдта көрсетілген назар аударыңыз. Ағылшындардың тұңғыш мекені болған Джеймстаун 1607 жылы салынды. 17-18 ғасырларда Ұлыбритания өз бақталастылары Голландия мен Францияға қарсы бірнеше рет соғыс ашып жеңіп отырды. Ағылшын әскери колонистер көмегімен жаңа Амстердам фортымен қоса жаңа Голландияны басып алды. Оны олар Нью-Йорк деп атады. Ұлыбританияға француз Канадасы да қарады. Американ ұлттың қалыптасуы 1775 жылы ағылшынның 13 квотарына 2,5 миллион адам болды. Колонистер өздерін ағылшындар еместігін бірте-бірте түсінді, өздерін американдықтар, Американың жаңа халқы деп атай бастады. Бұлардың аса көрнекті өкілі тұңғыш ұлы американдық деп аталған Вениамин Франклин. Құрметті студенттер, осы слайдта Вениамин Франклиннің бейнесі көрсетілген. Ұлыбритания басқарушы топтары отарларға ағышын, көпестерін, өнеркәсіпшіліктерін және лордтарды байыту үшін арзан шикізат беріп, өнеркәсіп бұйымдарын сатып алу тұру үшін ғана өмір сүруі керек деп қарады. Сондықтан Ұлыбритания отарларды өнеркәсіп пен сауданың дамуына қалайда қысым жасап бақты. 18-ші ғасырдың 60-ші жылдарда Ұлыбритания тарапынан отарларға қысым күшейді. Бостандықтар ұлдары деп аталатын ұйымдар құрылды, американдар патриоттар деген. 1673 жылы отар порттарына көп үнді шайын тиеген ағылшын кемелері келді. Бостандықтар ұлдар осы шайды кемеден тасып, барлық жүкті теңізге лақтырды. Бұл оқиға тарихта бостандықты шай ішу деген ат алды. Осы слайдта көрсетілген назар аударыңыз. 1776 жылды 14-ші шілдеде Филадельфияда болған конгресс көрнекті саяси қайраткер өз заманының алдында қатарлы ойшыл адамы Томас Джефферсон жазған тәуелсіздік декларациясын қабылдады. Декларация 13 отар Ұлыбританияның бөлінеді және тәуелсіз жаңа мемлекет Америка құрама штаттарын құрады деп жариялады. Құрметті студенттер, бүгінгі дәріс тақырыптың бекіту сұрақтары назар аударыңыз. Құрметті студенттер, бұл деген ұсынатын әдебиет. Осымен бүгінгі дәріс аяқталды. Көп-көп рахмет.